Халық таңдауымен сайланған әкімдер ел үмітін ақтап жүр ме? Түркістан облысында 165 ауыл және аудан әкімін тұрғындар өздері сайлаған. Оның ішінде Бәйдібек ауданының әкімі де бар. Ерлан Нұрмұхамбетов түкәсіпкерліктен әкім қызметіне келген. Қазір ол елді мекендердің инфрақұрылымын жаңғыртып, жаңа жұмыс орындарының ашылуына басымдық беріп отыр. Бәйдібек ауданы таулы аймақ, сондықтан әлі күнге дейін ауданда жолы жоқ ауылдар көп. Солардың бірі Кенестөбе. Елді мекеннің 2000-ға жуық тұрғыны жылдар бой жол азабын тартып келген. Жаңа әкім келгелі мәселе өз шешімін тауып, ауыл ел бесігі бағдарламасымен 4 көшеге жол төселіп, аяқ жолдар салынған. Тіпті жарық шамдар орнатыла бастапты. 40 жылдан бері біздің көшелеріміз жаңғырған ешқандай не болған жоқ. Көшеміз шынын айтқанда шаңғышып жататын. Мінекей ауылымызға мінекей асфальт түсіп жатыр, жарықтандыру келіп жатыр қосымша, оның үстіне мінекей көгілдір отын келіп жатыр. Ал Кенес ауылының халқы енді көмір тасып, күл шығару машақатынан құтылмақ. Себебі республикалық бюджеттен 356 миллион теңге бөлініп, елді мекенге газ құбырлары тартылып жатыр. Құрылыс жұмыстары биыл аяқталса, жұрт келер жылдан бастап көгілдір отынға қол жеткізеді. Біздің ауданымыз шетте, шетте орналасқанда бізге осы табиғи газдың келуі өте қиынға соқты. Бұрын кездерде жаңағы газды, жаңағы отынды көңмен, малдың қиыменен, болмаса ағашын пісіріп әбір жататын еді. Енді газ келсе, ол жағдайды жақсы айтты ойлаймыз. 15 елді мекеннің жетеуін осы биыл қосамыз, қалған 8-і қарсы кейінгі жылға қаралған, 25 жылға. Бұл 46 ауылды жалпы 27-ге дейін толық қамтамасыз етеміз деп отырмыз. Жоспарда бар. Аудан тұрғындары ауыл аманаты бағдарламасымен жеңілдетілген несие алып, мал басын көбейтуге ден қойған. Жүйелі жұмыстың арқасында ауыл тұрғындары жұмыспен қамтылып, халықтың тұрмысы жақсарып келеді. Біраз елді мекендеріміз әлі суы 24 сағат берілмегендіктен жолдар мәселесі бар. Ең басты мәселе күрделіміз электр энергиясымен қамтамасыз ету. Бізде үлкен проблема болып тұр, өйткені таулы аймақ. Айта кетсек, Түркістан облысы бойынша соңғы 3 жылда 4 аудан мен 161 ауыл әкімі сайланды. Жыл соңына дейін тағы 11 ауыл әкімін сайлау жоспарланып отыр. Назым Қайратқызы, Болат Қалмахан, Түркістан 24.